Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Эфирде бас қаланың мәдени рухани тіршілігін тілге тиек ететін Астана онлайн бағдарламасы. Бүгін біз отбасы, бала тәрбиесі, қоғамдағы ата-ананың рөлі төңірегінде әңгіме қозғамақпыз. Студия мейманы отбасылық тәрбиелеу институтының психолог маманы Аида Зауытбекқызы келіп отыр. Қош келдіңіз. Біз енді бағдарламамыз бастамас бұрын арнайы түсірілген бейнетаспамыз бар. Сол сюжетті көріп алып, әңгімемізді ары қарай жалғастырсақ. Отан отбасыдан басталады. Сол отбасының тірегі атана болса, оның үлесі болашақ балаларымыз. Отбасылық салмақты бір ортада шешу мақсатында Астана қаласының ортасынан отбасылық тәрбиелеу институты өз жұмысын бастаған болатын. Күнделікті өмірде балалар түрлі жағдайларға кезігеді. Осы сәттерде кіп-кішкентай адамға айғаймен жаза, өшпенділікпен қаталдық емес. Керісінше, сіздің мейірімділігіңіз, қамқорлығыңыз және ыстық махаббатыңыз қажет ақ. Бұл ата-анаға тікелей қатысты. Мен бұл институтқа кішкентай бірінші сыныпқа барған баламның сұрағымен келдім. Бірінші сыныпқа баратын кезде балам үлкен қорқыныш пайда болды. Мектепке бармаймын деп. Енді бірінші сыныпқа баратын бала әлі білмейді мектеп дегенің не екенін. Сондықтан меніңше үлкен қорқыныш пайда болды. Мен оны айтып түсіндіріп жеткізе алмадым. Сондықтан осы институтқа келіп, сұрақтарымен бәріне жауап алып, үлкен көмек алдық. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазақстандық жас ұрпақтың жасампаз, жауапты, жан-жақты тұлға болып өсуін баса айтқан болатын. Биылғы жылы елімізде білім есігінен тарыдай болып кірген 280 мың бүлдіршіннің 2025 жылы таудай болып шығатыны болашақ үшін үлкен жауапкершілік. Отбасылық тәрбиелеу институты осы жауапкершіліктің жүгін көтереді деп сенеміз. Айда Зауытбекқызы, мына тақырыптың өзі айтып тұрғандай, отбасылық тәрбиелеу институтының жалпы тыныс-тіршілігіне бассақ әңгімемізді. Бұл отбасылық тәрбиелеу институты бізде 2010 жылдың 10 қарашасынан бастап жұмыс жасап келе жатыр. Институттың бас директоры Евдокимова Софья Львовна. Институттың дүниеге келу себебі қазіргі қоғамдағы болып жатқан отбасы мәселесіндегі бірқатар проблемалардың алдын алу, сонымен қатар институт тек қана ата-аналарға және мектеп оқушыларына кеңес беріп қана шектелмейді. Сонымен қатар Қазақстанның барлық өңірінде өңірімдегі педагог-психолог мамандарын біліктілігін арттыру курсымен айналысады. Яғни педагог-психолог мамандарын 15 күндік оқумен қамтамасыз етеміз. Оқу ақылы түрде емес, яғни ақысыз түрде оқытылады. Оқуымызға қазақстандық психологтармен қатар шетелдің психолог мамандары келіп оқытады. Ол яғни Латвиядан, Литвадан, Польшадан, Москвадан, Петербургтан келеді. Оқу барысында педагог-психолог мамандарымыз өздерінің тек қана біліктілігін ғана көтеріп қана қоймай, сонымен қатар 5 жылдан кейін өздерінің жеке мектептерін ашу құқығына негізделген қағаз, яғни құжат алады. Қазақстанның басқа қалаларында ашу мүмкіндігі бар ма? Ондай Алматы қаласы, оңтүстік Қазақстанда, болмаса батысында, шығысында, бұл тек қана Астана қаласында ашылу себебі не? Астана қаласы бас қаламыз ғой, себебі Астана қаласында институт ашылды, бірақ басқа қаладан ашуға мүмкіндік жоқ деген хабарымыз жоқ. Әзірге 8 қалада біздің орталығымыз ашылып отыр. Бұл Қостанай, Алматы қаласында, Шымкент қаласында, сонымен қатар Тараз қаласында, Көкшетау сынды қалаларда біздің орталықтарымыз ашылған. Ол орталықтар қандай мәселемен айналысады? Орталықтарымыз біздің сол ашылған қаланың өңірлерінде педагог-психологтар мамандарын оқытады. Сонымен қатар тек педагог-психолог мамандарын ғана емес, сонымен қатар мектепке дейінгі педагог-психолог мамандарында оқытады. Яғни өңір-өңір бойынша
сонымен қатар ашық есік күндерін ұйымдастырады. Қазақстанның жаңағы отбасылық мерекесіне арналған, күніне арналған күндері бізде Нұр Отан партиясы қолдауымен өңір-өңірде ата-аналарға тегін көмек көрсету, яғни бір күн бойы ашық есік күні өткізіледі. Сонымен қатар ата-аналарға жеке немесе ата-анаға баласымен жаңағыдай психологтан кеңес алу мүмкіндіктері ұйымдастырылады. Ертеңгі өзіміздің ұрпағымыз қалай өсіп жатыр, біздің ертеңіміз қалай болады, ертеңгі күні қиналмаймыз ба деген сұрақтарды кейбір ата-аналар өздерінің алып тастайтын сияқты менің ойымша. Сіздің көзқарасыңыз қалай? Ата-ана баланы мектепке алып келгенше немесе бақшаға алып келгенше асығады. Неге? Себебі ата-ананың уақытысы жоқ, себебі ата-ана таңертеңнен кешке дейін жұмыста. Ал жұмыстан келгеннен кейін жаңағыдай мектептен келген баланың жағдайымен мүлдем жаңағы хабары болмайды. Бала күні бойы немен айналысты, оның достары кім, сабақ уақытысында оның қандай жағдайы қандай болды, уақытысында тамақтанды ма, жоқ па, компьютер ойында отырғанда не ойын ойнап жатыр, немесе теледидардан, тікелей компьютер ойындарынан қандай ақпарат алып жатыр бала. Кіммен хат жазысып жатыр? Иә, кіммен хат жазысып жатыр. Немесе жаңағы жалпы ата-ананың өзінің туған баласы жайында ақпараты бүгінгі күнде өкінішке орай аздау болып тұр. Неге десеңіз, қандай да бір проблема туындаса, ата-ана бірден мектепке жүгінеді. Яғни мен баламды сіздердің қолдарыңызға бердім, ары қарай тәрбиелеу, толық жаңағыдай жауапкершілікте сіздер ғанасыздар деген сияқты. Бұл әрине қате пікір, неге десеңіз, баланың өміріне, баланың ертеңгі болашағына тікелей біріншіден ата-ана жауапты. Біздің еліміздегі мына педагогикалық вуздар дейміз ғой, ол жерде осы психология пәні бар, психология кафедрасы бар. Жалпы осы психология кафедрасының осы мұғалімдерімен сіздердің айырмашылықтарыңыз қандай? Бар ма айырмашылық? Әрине бар. Неге десеңіз, біздің институттың атауынан айтылып тұр. Біз негізгі жаңағындай басқа вуздарда оқытылмайтын отбасылық тәрбие мәселесімен айналысамыз. Яғни біздің шетелден келіп отырған мамандарымыз тікелей осы отбасы мәселесіне қатысты тәлім тәрбие, яғни білім береді. Біз осы жерде жаңа шетелде айтып қалдыңыз. Біз енді осы шетелге көп жүгіне беруде кейбір кездерде бір жақсы дүниені бізге жеткізе бермейтіні белгілі. Өйткені біздің өзіміздің ұлттық санамыз, ұлттық дәстүріміз, ұлттық өзіміздің бояуымыз бар халықпыз ғой. Сондықтан да біздің ұлттық тәрбиеміздің де осы жерде рөлі төмендеп кетпей ме? Жоқ, әрине төмендемейді. Неге десеңіз, біз бұның барлығын ортақтастырып бір жүйеде қалыптастырып отырмыз. Яғни ол шетел мамандары әрине келіп бізге өздерінің менталитетіндегі дүниені үйретпейді. Жалпы педагог-психолог маманның отбасы төңірегіндегі білуге тиісті білімді ғана береді. Осы бүгінгі ұрпаққа біз тәрбие беруде ептеп бір кемшін қалып атқан жағдайларымыз әрине бар. Осыны жөндеу үшін не істеуіміз керек бірінші деп ойлайсыз? Қазақ халқымыз айтады ғой, баланы 5 жасқа дейін тәрбиелеуге болады. Содан кейін 5 жастан кейінгі тәрбиеден кейін баланы тек қана жөндеуге ғана саламыз деп. Әрине міндетті түрде бұл жерде бірінші ата-ананың рөлі көп. Яғни маңызы зор ата-ананың беріп отырған тәрбиесі. Ал біздер психолог тарапынан бұл алып отырған тәлім тәрбиенің барлығын жаңағыдай әрі қарай жетілдіру. Психолог мамандарға деген сұраныс өзі былай қарап отырсақ көп болмаған сияқты. Өйткені әрқайсымыз өз психолог болғанбыз ау деп ойлаймын. Жалпы бүгінде қазақ қауым психолог мамандарға қаншалықты жүгінеді? Әрине айтас, бұрынғы қоғаммен салыстырғанда қазіргі қоғамның екеуінің айырмашылығы зор. Неге десеңіз, бұрынғы қоғамда біздің ата бабамыз бұндай психологқа жүгініп көрмеген, психолог тіпті кім екенін де хабарлар болмаған шығар. Неге десеңіз, бұрынғы ата бабамыз өз беттерінше жаңағыдай білімдері, ата әжеміздің берген жаңағыдай кеңестері, балаға берген тәрбиесінің өзі тура осы біздің психологиямызға тән қасиеттер. Ал қазіргі қоғамда кішкене қоғам көзқарасы өзгерген. Неге десеңіз, барлығы жаңаша. Қазіргі қоғамдағы қазақ халқының психологқа жүгінбейді деп айта алмаймыз. Мысалға алатын болсақ, баланың мектептегі іс-әрекеттері,
немесе баланың жаңағы өскелең ұрпақ жасқа келген кезіндегі мінез құлқындағы ерекшеліктер, мысалы баланың тұйықталуы, ешкіммен байланысқа түспеуі, немесе жаңағы мектеп мұғалімдеріне сөз қайтаруы, немесе өздерінің құрбы құрдастарының арасында жаңа жанжал туындау мәселесі деген сияқты. Осындай сұрақтармен біздің ата-аналар жүгінеді бізге. Біз тиісінше барлық қажетті кеңесімізді береміз. Кәдімгі осы қарапайым өмірде осы психологтарға барып жолға ма біздің азаматтар, біздің ата-аналар? Мына Европада әр мың адамға бір психологтан айналады екен. Ал енді біздің елге келетін болсақ, әрбір 10 мың, 15 мың адамға дейін кетіп қалады екен бір психолог. Салыстырмалы түрде бізде осы жеткілікті ма, жоқ жеткіліксіз ба? Әрине жеткіліксіз. Себебі 10 мың адамға бір психолог дегеніміз өте аз. Ал қазіргі біздің қоғамда болып жатқан проблемалар саны өте көп. Кейбір ата-аналар психолог маман деп естігеннен кейін, көргеннен кейін бір қызығушылық танытып, жалпы өзінің сұрақтарымен бізге жүгініп жатады. Жалпы енді мына психолог маман болу үшін адамда қандай бойында қасиет болу керек? Қазіргі біздің қоғамда ата-аналарымыз мамандық таңдауда да көп үлес қосып жатады баласына. Неге десеңіз, қазір қоғамда мынандай мамандық тапшы, сен осыған бар балам деген сияқты. Бірақ ата-ана көп жағдайда баласының ойынмен санасып жатпайды. Яғни балам, сен қайсыған барғын келеді деген сұрақ қойылу керек біріншіден. Яғни, сен өзің қандай мамандықты қалайсың, өзің сол мамандық бойынша өмір бойы қызмет ете аласың ба деген сұрақтар қойылуға тиісті. Егер бала жаңандай мамандықты өзінің таңдауы бойынша таңдамаса, ол әрине өмір бойы жемісін көріп жұмыс жасап кетсе қуаныштымыз, бірақ бұндай жағдайлар өте аз. Неге десеңіз, біреудің таңдаған мамандығына баланың ешқандай қызығушылығы болмайды. Ол қызығушылық мүмкін 3-4 жылға созылуы мүмкін, бірақ дегенмен өмір бойы бала өзіне ұнамаған іс-әрекетпен жұмыспен айналыса алмайды. Ал жалпы психолог маманына тән қасиеттер деп жатырсыз. Біріншіден, психолог маманы болу үшін адамды тыңдай білу керек. Кез келген жағдайда дәрігерлер сындымыз ғой біз енді. Адам дәрігерлер адамның тәнін емдесе, біз адамның жанын емдейміз. Сол себептен қандай мәселе болмасын, сабырмен адамды сабырға келтіре отырып, жаңағыдай қажетінше бағыт-бағдарды көрсету. Психолог маманы нақты бір жолды көрсете алмаймыз біз. Біз тек қана адам шатасып, ойынан жаңылған уақыттарда қажетті бағдарды ғана көрсете аламыз. Ақыл кеңесті. Ақыл кеңес айта аламыз. Дұрыс екен. Енді мына біздің жыл сайын бір психологтардың нағыз керек болатын кезі, ол мына ұлттық бірыңғай тестілеу кезі. Оқушыларымыз сол мектеп бітіретін кезде, осы кезде көбінесе осындай әңгімелерді көп естіп жатамыз. Енді суицид дейміз бір кездерде сондай да болды бірнеше жылдар бұрын. Психологиялық кішкене жетіспеушілік болмаса кеңес берілмей қалған кездері болуы мүмкін. Ал енді осы ата-аналармен семинар өткізіпсіздер осы биылғы жылы. Биыл қандай кеңес бердіңіздер, ол кеңес қалай іске асты? Мамыр айының 18-ші жұлдызында Қазақстан қаласы бойынша, жалпы Қазақстан мемлекеті бойынша 17 қалада бірдей конференциямыз өткізілді. Яғни 17 қалада ата-аналарға тегін жаңағыдай кеңес беру, сонымен қатар жиналыс өткізілді. Оның негізгі мақсаты қандай? Ең бірінші, адамға көмектескің келсе, балаға көмектескің келсе, оның бірінші ата-анасына көмектес деп бекер айтпайды. Яғни мұндағы мақсатымыз кез келген жағдайда, қандай жағдай болса да ұбыты барысында ата-ананың өзін-өзі дұрыс қолда ұстауы. Яғни егер бала тиісінше жаңада ұпайды жинай алмай қалған болса, балаға керісінше жаңадай сөгіс айтып, сенің қолыңнан келмейді, елдің балдары тапсырды, енді жаңадай еден жуасың немесе көше сыпырасың деген сынды ауыр сөздер айтпай, керісінше жарайды балам, бұл сенің соңғы жаңағыдай емтиханың емес, сенің әлде өмірің жалғасуда, бір шешімін табамыз деген сынды жаңа басулар айту керек. Балаға жаңағындай емтиханға дайындалу барысында тіпті алдын ала, бала қалай дұрыс дайындалу керек.
баланы дайын, дұрыс дайындау үшін қандай жағдайлар керек, мысалға. Баланы сабақтан келе сала, бірден жаңағындай сабаққа жегіп қоймай, керісінше, әрбір 45 минут, 40 минуттан кейін баланы 10 минуттық үзіліске итермелеу жаңағындай, миы танауы деген сияқты. Осындай сынды көптеген қажетті ақпараттар, кеңестер осы жиналыс барысында ата-аналарға берілді. Жиналыстың нәтижесінен кейін жалпы Қазақстанда бірде бір баланың өз-өзіне қол жұмсау факті тіркелген жоқ. Жақсы нәтиже ғой бұл енді. Әрине жақсы нәтиже. Ол енді бұл дүние біздің болашақ ұрпақтарымыз үшін де, біздің қоғам үшін де өте таптырмайтын дүние шынында да. Ал енді ол мектеп бітірушілерге арналған өздеріңіздің семинарларыңыз. Ал енді мына бірінші сыныпқа баратын мына балабақшадан шыққан балаларға тағы да семинарларыңыз өтіпті. Бұл екеуінің айырмашылығы өзі жермен көктей ғой. Ұлттық бірыңғай тестілеуге арналған конференция бұл бірінші жоба болатын. Содан кейінгі іске асып отырған жобамыз осы 42 айының 14-ші жылдызында бүкіл Қазақстан бойынша өткізілген конференциямыз. Яғни бұл республикалық деңгейде өтіп отыр. Баланы бірінші сыныпқа келуі бұл үлкен бір тарихи маңызы бар оқиға. Яғни бала бірінші сыныптан бастап өзінің тамырын қалай жайса, ертең 11-ші сынып бітіргенде тура сондай жеміс береді деген ойдамыз. Неге десеңіз, дәл осы бірінші сынып оқушысына көрсетілетін жалпы көмек, қолдау, қолдаудың маңызы өте зор. Баланың сабаққа қалай баруы, баланың сабақтан қалай келуі, баланың мектепке деген құштарлығы. Сонымен қатар жаңағы анасы мен әкесінің балаға аударатын уақытысы тиісінше ауыз аударатын. Осындай мәселенің барлығы осы жиналыста қамтылды. 149700 ата-ана қатысты жиналысқа жалпы, ал Қазақстан бойынша 255 мектепте осы іс-шарамыз өткізілді. Жиналыстың нәтижесі ретінде жиналыстың соңында ата-аналардың берген пікірлері өте ауқымды болды. Барлық ата-аналар жас шамасына қарамастан, тіпті жиналыста келген ата-әжелеріміз болсын, әкелеріміз болсын, сөз соңында жаңағындай біз көп нәрсені білмейді екенбіз. Балаға аударатын уақытымыз негізінде өте аз. Енді дәл осы сіздердің жиналыстарыңыздан кейін баламызға, яғни қызымызға тиісінше уақыт бөлуге тырысамыз деген сынды пікірлер айтылып жатты. Мынау Астана қаласындағы некеге отыру мекемелерінің жанынан да осындай бір орталықты ашқан екенсіздер. Оның себебі... Біз оларға әрине неке құрмаңыз деп ешқандай теріс кеңестер бермейміз. Керісінше некенің өзінің міндеттері болатын, өзінің жаңада атқаратын міндеттері, жауапкершілігі болатын жайында. Сонымен қатар некенің адам өміріндегі маңыздылығы жайында. Некеге отырған адам некеге жаңандай беймарал, жаңандай жеңіл көзқараспен қарамау керектігін. Яғни қазіргі жастарымыз не істейді? Бірін-бірін жақсы танып білместен, бірін-бірін орта қызығушылықтарын білместен отбасын құруы мүмкін. Соның салдарынан естейді, бір-екі айдан кейін немесе үш айдан кейін бір-біріне деген жаңағындай көзқарастары өзгеріп, олар мүлдем бір-біріне деген ортақ қызығушылықтары болмаған біле отыра жас отау құрған отбасылар естейді, бірден жаңағындай ажырасуға жүгінеді. Осындай салдардың болмауы үшін дәл біздің осы психологтар отбасы мәселе бойынша қажетінше кеңестер береді. Тіпті некеге отырған жас отбасылармен біз жұмыс жасаймыз. Жас отбасыларға аптасына екі рет жаңағындай немесе жоспар бойынша бір рет тегін тренингтер ұйымдастырылады. Әдіс тәсілдер жасалынады және кеңестер беріледі. Жақсы. Бізге берілген уақытта мересіне жеткен сияқты, көрерменге айтатын тағы да өзіңіздің ақыл кеңесіңіз болса, тыңдайық, соның хабарымызды аяқтайық. Қазақстандықтарға, Қазақстан қоғамына айтарым, отбасыларыңызға берік болыңыздар. Жаңандай кез келген көзге ілінбейтін түйткілдерді елемеуге тырысыңыздар. Немесе кез келген жағдайда екеуара ортақ келісімге келісуге тырысыңыздар, келуге тырысыңыздар. Жалпы отбасы құндылықтарын сақтауға сонау ата-бабамыздан келе жатқан осы бір
отбасы ошақасы дейді. Отбасыларымызға берік болыңыздар, аман болыңыздар. Қазақстанда Қазақстан Республикасының президентімен бекітілген отбасы мерекесімен құттықтаймын. Рахмет, шығармашылық табыстар тілейміз. Енді алдағы уақытта біздің еліміздің мәдени, әдеби саласына қосатын үлестеріңіз мол болсын деген тілек айтқым келеді. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта отбасылық тәрбиелеу институтының психолог маманы Аида Зауытбекқызы болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада жүздескенше сау-саламат болыңыздар.